армысыздар, бүгін 6 шілде ел жүрегі, ел тірегі бас қаланың туған күні. Осындай айтулы күнге жетісулықтарда айрықша құрмет пен үн қосуда. Алматы облысының бірнеше елді мекендерінде бірқатар іс-шаралар атқарылды. Елорда елбасы егіз ұғым, сондықтан жарқын істер мен игі бастамалар киелі Қарасай ауданынан бастау алды. Ана Нұры – бұл шамалғанда ашылған орталық саябақтың атауы, жетісулықтардың елорда күніне тартуы. Карантин талаптарына сай салтанатты рәсімі шағын болды. Ресми өкілдерден аудан әкімі Жандарбек Далабаев қатысты. Жоба облыс әкімі Амандық Баталовтың қолдауымен рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асты. Көп игілігіне қызмет етер нысан. Ауылда 21 мың халық бар. Мұндай заманауи жасыл аумақты жастың да, жасамыстың да армандағанына көп болған. Шамалған ауылын тұрғындарының бір арманы орындалды десек болады. Өйткені осы шамалғанда осы парк ашылады, балаларға ойын нелер болады дегенде талай жыл болған. Астана күні құтты болсын деген келеді. Бәрінің енді көңіл күйлері осы көктемгі гүлдей болып жүрсін Астанамыздың халқының бәрі. Жастарымыз аман болсын. Ең басты мақсат жастарымыз. Астанда айбатты жолбарыстай қайратты мен жастарға сенемін дейді. Осы жастарымыз мықты болса, жастарымыздың ауызбіршіліктері күшті болса, осындай ауыр сырқау дегенден бәле жаладан аман болсақ, ләйім біз әлі күшті кел мемлекет боламыз. Саябақ жанға дауа, бойға сая сыйлар Шамалған өзені бойында орналасқан. Аумағы 1,5 гектар. Бір мезетте 150-200 адамның серуендеуіне, сергуіне мүмкіндік бар. Ауыл көркіне шырай үстеп, көк желегімен көз қуантып тұрғаны өз алдына. Көктем шыққалы көңілсіз жүрген жұрт бір жадырап қалды. Біздің Шамалған ауылының да бірінші парк ашылып жатыр. Балаларымыз ойнайтын жер болмаған еді, енді қазір балаларымыз ойнайды. Өте қуаныштымыз. Бір жылдың көлемінде осы жерді дайындап, жасап берді. Қуантсаң баланы қуант деген, саябақ салынғалы ауыл балалары ашылуын асыға күткен. Мәселен, 3-ші сынып оқушысы Нұрали бұған дейін үй маңында, кейде тас жолдың тар жиегінде ойнайтын. Енді саябақтағы алаңда түрлі спорт түрімен айналыспақ ниетте. Күнде ойнап келеміз енді. Қуаныштымын. Осы күнде келіп ойнайым, жаттығам. Саябақтағы спорт алаңы әмбебап. Баланың да, жастардың да жанына қажеттің бәрі бар. Волейбол, баскетбол, шағын футбол алаңдары. Үстел теннисі де іздегенге сұраған. Кішкентай бүлдіршіндер үшін ойын алаңқайы да жасақталған. Астана күніне орай, елбасымыздың туған өлкесінде үлкен қуанышты жағдай деуге болады. Бүгін міне ауыл тұрғындарына жалпы алаңы 1,5 гектар жерде осындай Ана Нұры орталық саябағы есігін айқара ашып жатыр. Бұл енді осы елбасының жерлестеріне, ауыл тұрғындарына, қонақтарына үлкен қуаныш, үлкен мереке деуге болады. Іргетас құрылыс мекемесі 2019 жылы бастап, мұны 2020 жылы 2 жылдың ішінде салып бітірді. Ана Нұры саябағы өзен жағасындағы бос алқапқа салынды. Демалыс орнының инфрақұрылымына облыс бюджетінен 460 миллион қаражат бөлінген. Ұтымдылығы айналасында бос жер бар. Аумағын ел қажетінше өсіруге негіз. Жобаға жауаптылар таяу болашақта жасыл аумақты 250 метрге кеңейтуді көздеп отырған көрінеді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Елорда күніне орай елеулі шаралар Талғар мен Кеген ауданында да болды. Бұл қос аудан Астана мерекесін қоныс тойларымен астастырды. 200-ге тарта отбасы шаңырақ алып шаттанды. Талғар қаласы ірге кеңітіп келеді. Кереге жайған жаңа ықшам аудан жаңа Талғар деп аталады. Елорда күнінде қарапайым халықтың құт берекесін еселеп, 5 қабатты үйдің құрылысы аяқталды. Тұрғын үй кезегінде көп жылдар тұрған отбасыларына беріліп, жергілікті жұртты бір марқайтып тастады. Бір емес, он емес, бір күнде 170 отбасы баспаналы болды. Көп қабатты бұл үйлер нұрлы жер бағдарламасының жемісі. 170 жанияда орта есеппен 700-800 жан бар. Бірі Николай Костюченко. 14 баласы бар. Тұңғышы 22-де, кенжесі 1,5 жаста. Мы жили на квартире. Как бы снимали квартиру, я обращался.
Мереке күні баспаналы болып жатырмыз. Өте қуаныштымын. Бұл балаларымның несібесі. Балашағам аман болсы екен. Бұл үй бізге құт болып келсін. Ризашылығымды білдіремін. Рахмет сіздерге. Игі іш шаралар керуені кегендіктерде келісті жалғады. Бұл ауданда да қарапайым халықты қуантып, жаңа үйлер қолданысқа берілді. Аудан әкімі Талғат Байеділдің ақпарынша, бұл мақсатқа 251 миллион теңге бөлініпті. Жалпы тұрғын үйді салу үшін жергілікті бюджет есебінен 257 миллион, ал инфрақұрылымын тарту үшін 147 миллион бөлінген 2019 жылы. 2019 жылы құрылыс жұмыстарын Семишова құрылыс сервисі аяқ бастады. 2019 жылы тұрғын үйдің құрылысы толығымен бітіп, биылғы 2020 жылға 67,9 миллион бөлініп, инфрақұрылымы аяқталып, бүгінгі күнде пайдалануға берілгелі жатыр. 15 жылымның елесінде квартирада жүрдім, үйім жоқ. Осы төрт қызды өсіріп, әлі әрі босағада сөйттіне алып. Мен рахметіне облыстық басшыларымызға, мына әкім, ауыл әкімімізге, мына әкімшіліктегі балаларымызға өстіп мұқтаждығымды көріп біліп, осындай маған баспана сыйлап жатқаны бір шеті өзім толқып та тұрмын, қуанып та тұрмын. Не деймін енді, осы мәңгілік бала шағама бұйырған өзімнің осы үйім болсын, қуанышым көп болсын. Осы басшыларыма, балаларыма рахмет, өстіп мені ескеріп осындай баспана беріп жатқанына. Мыңда бір рахмет. 15 баспана 15 отбасының қуанышы, нұрлы жер бағдарламасының жемісі. Жалпы қоныс тойларының астана күнімен тұспа-тұс келуін кегендіктер жақсыға жорыды. Шалғайдағы ауылдың аудан орталығы мәртебесін қайта алғанына көп болған жоқ. Бұл өсіп өркендеу кезеңінің басы. Баянды боларына сенімді. Тұғыры биік ту шаһардың тәуелсіздік алаңына қойылды. Мемлекеттік рәмізі көтеру мәртебесі текелілік жас спортшы. Каратеден әлем чемпионы Әсемай Акрамбекке бұйырды. Спорт майталманы 25 метрлік туды тегелі төрінде желбіретті. Қазақ еліміздің көк байрағын көтерген мен үшін үлкен мәртебе. Мен өте ризамын. Осындай мүмкіндік бергендеріңізге алғысым шексіз. Мен Шымкент үшінгі каратэмен айналысамын. Менің бапкерім Рафаэль Русланович. Ол мені көптеген жарыстарға апарды. Осы жарыстардан менің алған орындарым сол кісінің арқасында. Болашақта басқа елдерге қазақ елінің атын танытуға тырысамын. Елорда күні қарсаңында өткен салтанатты жиынға елдегі жағдайға байланысты көп адам қатыса алмады. Қауіпсіздік шаралары қатаң сақталды. Есесіне әлеуметтік желілер арқылы тікелей эфирде тамашалап, жылы лебіздерін жеткізгендер көп. Жергілікті өнерпаздар шағын мерекелік шараның сәнін кіргізді, әннен шашу шашты. Кеншілер қаласындағы жаңалық бұл ғана емес. Елорда күніне балалар спорт алаңы тарту етілді. Мұнда ел ертеңіне айналар жас буын енді уақытын тиімді өткізетін болады, дейді мұндағылар. Ашық аспан астындағы алаңға балалар қауымы мәз. Қала әкімі доптар атып, қуаныштарын еселей түсті. Алаң әмбебап. Доп ойындарының бірнеше түрінен жаттығуға болады. Занимайтесь спортом. Будете защищать честь нашей страны. Аталмыш қош жоба жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында жүзеге асырылған. Мәселен, Нұрғазы құрылыс серіктестігі жүргізген туы-тұғыр орнату жұмыстарын 5 адам атқарды. Оның үшеуі жұмыспен қамту орталығы арқылы еңбек етті. Текелі қаласында бүгінгі таңда жұмыспен қамту жол картасы 20 бағдарламасы аясында 13 нысан жұмыс жасалып жатыр. Соның 12-сінде шартқа отырғанбыз, жұмыс жүріп жатыр. 13-ші, 6-ші мектеп әлі де шартқа отырған жоқ. Келесі осы шілде айында басталады деп жоспарлап отырмыз. А 12-сінде жұмыстар жүріп жатыр. Соның екеуі бітті. Бүгін тағы да екеуін бітіріп жатырмыз. Ол тұғыры. Сонымен мынау спорттық алаңдар. Спорттық алаңдардың осы аудан микро ықшам аудандарда 6-ауы жөнделіп, үшеуінде осындай жұмсақ төсенділер төселінген, қалғандарда ағымды жөндеу жұмыстар. Сонымен қатар Рудный ауылында ауылдық футбол алаңы салынып бітеді. Соның бәрін осы елорда күніне орайландырып ашып жатырмыз. Жылда біз елорда күніне текеліктер, текелі тұрғындары осындай жақсы жаңалықтармен келеміз.
Жалпы Текелде жұмыспен қамту жол картасы шеңберінде 13 жоба іске асырылған. Оларға бөлінген қаражат сомасы 1 миллиард 837 миллион теңге. Оған 200-ден аса тұрғын еңбекке тартылды. Айта кетейік, бұған дейін мемлекеттік бағдарлама арқылы Көктөбе бақылау алаңына 12 метрлік ту тұғыры орнатылған болатын. Көк тудың көп болғаны жақсы, дейді Бақтияр Өнербай. Көк байрақтың елдің еңсесін көтеріп, рухтандырар қасиеті бар. Елдіға Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, жетсу телеарнасы, Текеліден.